Бүгін сіздерге орта ғасырлық аңыз жануарлар туралы айтатын боламын. Бұларды біз түрлі ертегілер мен аңыздардан білеміз. Видео басталмастан бұрын каналға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Біздің тізімдегі ең бірінші мифтік жаратылыс ол әрине айдаһар. Айдаһар фольклор мен мифологиядағы дүние жүзіндегі халықтардың арасындағы әйгілі жаратылыс. Бірақ олардың сипаттамасы әрқашан бірдей бола бермейді. Әр ұлттың дерлік бұл тіршілік иелерінің сыртқы түрінің және олардың қаншалықты қауіптілігінің өзіндік нұсқасы бар. Айдаһардың қаны сиқырлы қасиеттерге ие деп саналады. Грифондар. Грифон аңызға айналған денесі, құйрығы және артқы аяғы арыстандікіндей, басы мен қанаттары бүркіттікіндей аң. Грифон жануарлар патшасы арыстанмен және барлық құстардың патшасы бүркітпен тығыз байланысты. Айдаһарлар сияқты грифон да қазына қорғаушы ретінде танымал. Келесі жаратылыс Галладриус. Қарда аяқ бұл мифологиялық құс патшалардың үйінде өмір сүреді. Ол ауруды өзіне қабылдау арқылы науқастарды емдей алады және ауруды аспанға ұшып жоқ қылады. Егер Галладриус науқас адамның бетіне қараса, ол аман қалады. Ал құс адамнан теріс қараса, науқас қайтыс болады деп болжанады. Огрлар. Олар әртүрлі аңыздар мен ертегілерде кейіпкерлер болған орта ғасырлық еуропалық мифтік гуманоидтар. Огрлар әдетте үлкен адам тәрізді сипатталады. Басы өте үлкен, денесі берік болған жаратылыс. Келесі эльфтер. Неміс Скандинавия мифологиясындағы сиқырлы халық. Әртүрлі мифологиядағы эльфтердің сипаттамалары әртүрлі, бірақ әдетте бұл әдемі жарқын жаратылыстар, орман рухы және досжандылар. Бұл жаратылыстар туралы толықтай басқа видеоларда айтатын боламыз. Егер бұл видео сізге ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеоларда кездескенше.